أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Баршаларыңызға қайырлы кеш. Бүгін Алланың қалауымен, Алланың жәрдемімен жаңа сабақ бастайын жатырмыз. Яғни араб тілінен бастапқы деңгейге, бірінші деңгейге бастайын жатырмыз. Алла Тағала соңына дейін аяқтауды нәсіп етсін, берекесін берсін. Бисмилля, осы араб тіліндегі мен таңдаған кітаптардың өтейін деп таңдаған кітаптардың бірі бұл Дурусу ал-луғатил арабия, араб тілінің дәрістері деген кітап. Немесе танымал мединский курс дейді. Мединский курс. Соны иншалла сіздермен өтіп шығамыз. Алла Тағала пайдасын нәсіп етсін. Енді бұл кітап негізі 4 бөлімнен тұрады. Біз бірінші бөлімін оқиын деп жатырмыз. Яғни бұл кітап шамамен мына жақта 127 бет, өте ұзақ емес, жақсы орташа. Бір томын өзін оқып шықсақ, өте көп пайда аламыз иншалла. Бисмилля, бастайық. Бірінші сабақ. Ад-дарсул ауалу. Дәріс дегеніміз, яғни бұл жерде сабақ деген мағына. Дәріс бізде қазақша. Ал-ауал деген бірінші деген мағына. Яғни реттілік бойынша біздегі бірінші деген. Яғни бірінші сабақ. Бірінші сабақтың тақырыбы хәзә. Хәзә. Яғни бұл деген. Яғни бүгінгі сабақта біз бұл не, бұл кім деген секілді сұрақ қоя аламыз, немесе бұл үй, бұл қалам деген секілді осындай сөздерді біз сөздермен таныса аламыз. Бисмилля, осы суреттерге қарап біз астындағы сөздерді оқиық. Мысалы, мына жақта хәзә бәйтун дейді. Хәзә бәйтун. Бұл үй деген мағына. Бұл үй. Жазып қойын. Бұл үй. Яғни көріп тұрмыз, е? Бәйт дегеніміз бұл үйді айтады, тұратын үйді. Келесі сөз хәзә мәсджидун. Хәзә мәсджидун. Бұл мешіт. Келесі сөз хәзә бәбун. Бұл есік дейді. Бұл есік. Хәзә китабун. Бұл кітап. Хәзә қаламун. Бұл қалам. Дейді, бұл хәзә мифтахун. Хәзә мифтахун. Бұл кілт. Мифтах деп кілт айтады араб тілінде. Келесі сөз хәзә мәктәбун. Бұл стол дейді, яғни үстел біздегі парта демесе. Хәзә мәктәбун. Хәзә сәрирун. Бұл кереует, яғни жататын төсек орын. Хәзә курсиюн. Деген аяқта екі айтты қойсақ болады, яғни екі нүктесін. Хәзә курсиюн. Бұл орындық. Бұл орындық. Яғни осылайша қысқаша, яғни жеңіл сөздермен бастайды. Келесі біз сұрақ қоя алуымыз керек. Бұл не деп? Бұл не? Яғни оған мә деп айтсақ жеткілікті. Яғни біз хәзәні бұл деп айтсақ, ал мә дегеніміз не деген мағына? Не деген сұрақ? Яғни бұл не нәрсе? Яғни бұл не ол? Бұл не? Мысалға қалай қойылады? Мә хәзә. Мысалына, не нәрсе? Мә хәзә. Хәзә бәйтун. Бұл үй. Бұл үй. Яғни сұрақ қоятын болсақ, мә хәзә. Бұл үй десек, хәзә бәйтун. Хәзә бәйтун. Келесі сұрақ хәзә бәйтун. Хәзә бәйтун. Бұл үй ме? Яғни мына жақта дегеніміз
осыны көріп тұрсыздар, иә. Бұл қазақ тіліндегі маме папені білдіретін сұрақ белгісі. Бұл үйме деп жатыр да. Мынау хамза, осы жерде хамза, бізде қазақ тіліндегі маме папе дегенді білдіреді. Бұл үйме. Қалай жауап берді араб тілінде? Наам, хәза бәйтун. Ия. Наам дегеніміз ия. Ия, бұл үй. Бұл үй. Ма хәза, бұл не нәрсе? Ма хәза, бұл не? Хәза қамисун. Бұл көйлек. Рубашка. Бұл көйлек. Түсінікті? Хәза сарирун. Хәза сарирун. Үш сөзді қолданамыз да. Біреу. Хәза сарир. Үш. Хәза сарирун. Бұл кереует пе? Біз недік? Сарир дегенді нан айттық, сарир. Бұл кереует жататын төсек орын. Бұл кереует пе? Жоқ деп айтамыз, Жоқ не дейді? Лә. Жоқ. Хәза курсиюн. Бұл орындық. Отыратын орындық. Бұл кереует, сарир емес. Хәза мифтахун. Бұл қалам ба? Бұл мифтах, бұл кілт пе? Лә, жоқ. Хәза қаламун. Бұл қалам. Ма хәза, бұл не нәрсе? Ма хәза? Хәза наджмун. Бұл не? Бұл жұлдыз. Бұл жұлдыз. Бұл жұлдыз. Машалла, осындай бірінші сөздікті береді, таныстырады, жаңа сабақ. Сосын бізде тәмрин. Жақта тәмрин. Тәмрин дегеніміз жаттығу. Жаттығу. Бірінші жаттығу. Тәмрин, бірінші жаттығу. Мә хәза, біз осылай сұрақ қояды. Мә хәза, бұл не нәрсе? Бұл не нәрсе? Не дедік біз? Хәза мифтахун. Осының астына бұлай, сіз осы кітапты PDF ретінде шығарып алып, үстіне қаламен жазсаңыз болады. Немесе ыңғайлы болса планшетке жазсаңыз болады. Мен планшетке жаза берейін. Хәза мифтахун. Хәза мифтахун. Бұл кілт. Ма хәза. Ма хәза. Бұл не нәрсе? Не дедік біз? Хәза китабун. Дұрыс па? Бұл кітап. Бұл кітап. Ма хәза. Ма хәза. Бұл не? Бұл не нәрсе? Бұл қалам. Хәза қаламун. Хәза қаламун. Ма хәза. Бұл не нәрсе? Ма хәза. Бұл не нәрсе? Ма хәза. Не дедік біз? Егер білмесеңіздер, бірінші осы бетке қарап, қарасаңыздар, сөздікті қарасаңыздар болады. Не деді? Бұл жерде бәб. Бұл есік. Есікті не дедік? Бәбун деп айттық. Бәб. Ма хәза. Хәза бәбун. Осылай жазамыз. Хәза бәбун. Машалла, келесі. Ма хәза. Не дедік бұл? Хәза бәйтун. Хәза бәйтун. Ма хәза. Ма хәза. Хәза курсиюн. Хәза курсиюн. Курсиюн. Хәза курсиюн. Машалла, осындай жаттығулар береді. Сол сөздікті жақсылап миымызға тез жаттатқызу үшін, нығайтып бекіту үшін. Екінші тапсырма.
тәмринун әс-сәни. Екінші тапсырма тәмрин. Жаттығу. Екінші тапсырма. Сұрақ қойып жатыр бізге. Ә-хәзә бәйтун. Бұл үй ме? Яғни бұл үй ме? Жоқ, бұл мешіт. Не деп жазамыз? Лә. Жоқ деген лә, я? Лә. Хәзә. Не дедік? Мәсджидун. Хәзә мәсджидун. Тағы сұрақ қояды. Ә-хәзә мифтахун. Бұл кілт пе? Яғни бұл кілт пе? Лә. Хәзә қаламун. Хәзә қаламун. Ә-хәзә қамисун. Яғни бұл көйлек пе? Ә-хәзә қамисун. Я, бұл көйлек, я? Наам. Яғни я деген наам. Наам. Хәзә қамисун. Қамисун. Бұл көйлек. Әхәзә нәжмун. Бұл жұлдыз ба? Бұл жұлдыз ба? Иә, наам. Бұғанда не дейміз? Басқа цветпен жазайын. Наам. Хәзә нәжмун. Хәзә нәжмун. Машалла, осылай сөздікті жаттап тырысамыз. Енді үшінші тапсырма тәмрин әс-сәлисна. Үш дегенді білдіреді. Не дейді? Иқра уактуб. Яғни оқы және жаз дейді. Яғни жалпы кез келген тілді үйрену үшін төрт нәрсе керек. Біріншісі бұл оқу, сол тілде. Екіншісі жазу. Үшіншісі тыңдау. Төртіншісі ең маңыздысы бұл сөйлесу. Сөйлесу. Яғни осы төрт нәрсені біз кез келген тілде үйрене алуымыз керек. Осы нәрсені қолдануымыз керек. Сол тілде оқи алуымыз керек кітаптарды. Сол тілде біз жаза алуымыз керек. Және сол тілде тыңдай алуымыз керек, түсініп, және сол тілде сөйлесе алсақ, сол тілде игере аламыз. Яғни осы кітаптың ерекшелігі бұл жазғызады, оқытады, және сөйлесуге де ыңғайлы. Иқра уактуб, яғни оқы және жаз дейді. Оқы және жаз. Хәзә мәктәбун. Яғни оқып және дәптерімізге бір дәптер арнаса ыңғайлы болады. Сол дәптерімізді жазайық, яғни қолымызды үйрету үшін. Хәзә мәсджидун. Хәзә мәктәб. Не дедік біз? Мәктәб бұл парта, үстел. Бұл үстел. Хәзә мәсджидун. Бұл мешіт. Хәзә қаламун. Бұл қалам. Хәзә сәрирун. Бұл кереует, яғни жататын төсек орын. Мә хәзә. Бұл сұрақ белгісі. Сұрақ қойып жатыр. Бұл не деп сұрақ қойыламыз. Бұл не? Хәзә курсиюн. Бұл орындық. Әхәзә бәйтун. Бұл үйме. Лә хәзә мәсджидун. Жоқ, бұл мешіт. Мә хәзә. Бұл не? Хәзә мифтахун. Бұл кілт дейді. Машалла. Осылай жазып алсақ өте ыңғайлы болады. Енді біз алдыңғы сабақтарда, осы бүгінгі сабақта мә хәзә деп өттік. Яғни бұл не деп? Яғни жансыз заттарға қолданамыз мә хәзә. Яғни ақыл есі адамдарға емес, ақыл есі жоқтарға қолданамыз араб тілінде мә деп. Яғни кім деп айту үшін келесі сабақ бұл мән хәзә. Яғни бұл кім? Біз алдыңғы сабақта, осы бүгінгі сабақта мә хәзә десек, бұл не деген білдірді. Бұл не? Ал мән хәзә деп қоятын болсақ, бұл кім болады? Бұл кім? Яғни осыны сөйлемде қалай қолданылады? Соны қарап көрейік. Мән хәзә. Бұл кім? Хәзә табибун. Бұл кім? Бұл табиб. Бұл дәрігер. Табиб деген дәрігер.
Хәзә табибун, бұл дәрігер. Мән хәзә, бұл кім? Хәзә вәләдун, бұл бала. Бұл бала. Мән хәзә, яғни бұл кім? Мән хәзә? Хәзә талибун. Хәзә талибун, яғни студент. Бұл студент. Студент, яғни шәкірт. Хәзә талибун. Әхәзә вәләдун, бұл бала ма? Әхәзә вәләдун. Лә, хәзә рожулун, бұл ересек, ер адам. Рожул дегеніміз ер адам. Яғни 25-тен асқан, сондай 20-дан асқан ер адамды рожул дейді. Рожул. Сұрақ қойып жатыр. Яғни бұл бала ма? Мынау секілді бұл бала ма? Жоқ. Лә, хәзә рожулун, бұл ер адам. Машалла. Келесі. Мә хәзә, бұл не? Яғни бұл не? Хәзә мәсҗидун. Дұрыс, е? Бұл мешіт. Мән хәзә, бұл кім? Яғни суреті жоқ. Хәзә тәжирун, бұл саудагер. Тәжир деп саудагерді айтамыз. Саудагер. Немесе бизнесмен. Хәзә кәлбун, яғни ит. Ит, жануар, я? Хәзә кәлбун, бұл ит. Кәлб деп итті айтады. Әхәзә кәлбун, бұл ит пе? Жоқ, бұл мысық, я? Лә, хәзә қиттун. Қиттун, бұл мысық. Бұл мысық. Хәзә химарун, бұл есек пе? Хәзә химар деп жатыр, я? Бұл есек дейді. Әхәзә химар, бұл есек пе? Лә, жоқ, бұл есек емес, я? Хәзә бұл хисонун, бұл ат, я? Бұл жылқы. Вәмә хәзә, ал бұл не нәрсе? Яғни бұл не нәрсе? Хәзә жәмәл. Хәзә жәмәлун, бұл түйе. Бұл түйе. Мә хәзә, бұл не нәрсе? Хәзә дикун, әтеш немесе қораз, я? Хәзә дикун. Иншалла. Мән хәзә, яғни бұл кім? Оқытушы кім? Хәзә мударрисун, бұл мұғалім. Мударрис, бұл не? Кім? Мұғалім. Мұғалім, яғни мударрис, мұғалім. Әхәзә қомисун, бұл, яғни бұл көйлек пе? Қомис. Жоқ, көйлек ұқсамайды. Лә, жоқ. Хәзә миндилун, бұл кішкентай орамал дейді. Яғни бет сүртетін орамал. Бет сүртетін орамал. Миндил дейді, миндил. Машалла, келесі тәмрин, жаттығу. Иқра уактуб. Бұл да не? Оқы және жаз дейді. Яғни міндетті түрде дәптерге жазып қойыңыз, қолыңызды жаттықтыру үшін. Мә хәзә, бұл не? Хәзә қалам, бұл қалам. Екіншісі, хәзә кәлбун, бұл ит. Үшіншісі, мән хәзә, бұл кім? Хәзә табибун, бұл дәрігер. Төртіншісі, хәзә жәмәлун, бұл түйе. Бұл түйе. Келесі, әхәзә кәлбун, бұл ит пе? Лә, хәзә қиттун, бұл мысық. Әхәзә дикун, бұл әтеш пе? Нағам, ия дейді. Нағам, ия. Әхәзә хисонун, бұл жылқы ма? Лә, хәзә химар, бұл есек. Хәзә миндил, бұл бет сүртетін орамал. Әхәзә вәләдун, бұл бала ма? Нағам. Мән хәзә? Хәзә рожул, бұл кім? Бұл ер адам. Яғни осылай оқып, бір жағынан тілімізді сындырып, екінші жағынан қолымызды жазғыздырып үйретеміз.
екінші сабақ дейді, оны келесі сабақта жалғастырайық. Осы сөздерді екінші дәріс басталмастан алдын жақсылап қайталап алайық. Алдыңғы өткен сөздерді жақсылап пысықтап қайталайық. Келесі сабақта жолыққанша, ва ахиру дауана анил хамдулиллахи роббил аламин, вассалату вассаламу аля саййидина Мухаммад ва аля алихи ва асхаби ажмаин, би рахматика я архамар рахимин.